Тасқын кезінде Юрий Гагарин атындағы нөмір 14-ші орта мектепте зардап шекті. Көктемде нысанның бірінші қабатын су басқан болатын. Қазір мұнда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Проводилась оценка в мектепте апаттан кейін бастапқы бағалау жүргізілді. Кейін облыстық бюджеттен 300 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Жөндеу жұмысы шілденің 18-де басталды. Жұмыс қызу жүріп жатыр. Жөндеу жұмыстарын мердігер Мирас Групп серіктестігі жүргізіп жатыр. Мектепке 50-ге жоқ жұмысшы жұмылдырылған. Мұнда жылу мен жарық жүйесі ауыстырылады. Шаруа кесте бойынша жылжып жатыр. Жоспарлаған іс тамыздың 25-ine таман аяқталады. На данный момент проводятся работы по восстановлению. Қазір мектепте еден мен қабырғаларын дұрыстап жатырмыз. Сондай-ақ, кәріздік жүйесін ауыстырамыз. Жылу мен жарық жүйесін жаналап, нысанның қасбетін нығайту жұмыстарын жүргіземіз. Су әсіресе бірінші қабатта болғандықтан осы бөлекке баса мән беріп жатырмыз. Негізі мектепке 400-ден астам бала оқыған. Тасқыннан кейін көбі мекен жайын ауыстырғандықтан балалар да басқа мектепке көшкен. Биыл 14-ші мектепте 200-ге жоқ оқушы білім алады. Бірінші сыныпқа 10-ға жоқ бала барады. Анель Шаяхметова, МТРК.